Барлықтарыңызға қайырлы күн! Ұлыстың ұлы күні, Наурыз мерекесі құтты болсын! Мен, Орынбасар Береке, Жақанша Досмұхамедов атындағы жоғары педагогикалық колледжінің қазақ тілі мен әдебиеті пәні мұғалімі мамандығы бойынша екінші курс студентімін. Біздің колледжімізде 16 наурыздан бастап қашықтан оқыту жүйесі жүзеге асырылған болатын. Бұл жүйе барысында Google Classroom бағдарламасы арқылы ұстаздарымыз жаңа тақырыптар мен тапсырмаларды жіберіп, ал біз болсақ, орындаған тапсырмаларымызды суретке түсіріп жіберу арқылы бағаланып отырамыз. Бұл бағдарлама біз үшін өте ыңғайлы, қолжетімді. Біздің ұстаздарымыз студенттердің сапалы білім алуына үлкен мүмкіндік жасап отыр.